сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар балалар сабағымызды алдыңғы тақырыпты қайталаудан бастаймыз ол үшін кахуд бағдарламасын қолданамыз бене жазбаны тоқтата тұрамыз бұл бене жазбада викторина тағайындалған ойынға сілтеме немесе пин код арқылы компьютерде немесе мобильді құрылғыда өз қарқындарыңызда орындай аласыздар өз бетінше тест ойын өткізу үшін бірінші браузерге экранда көрсетілген сілтемені теріңіздер екінші экранда берілген ойын кодын жазыңыздар үшінші тесті жерге аттарыңызды енгізіңіздер төртінші ойынға қатысып сұрақтарға жауап беріңіздер ойын барысында сіздер ароматты көмірсутектер тақырыбы бойынша ұсынылған сұрақтарға жауап бересіздер ойын аяқталғаннан кейін әркім өз деңгейін анықтап өзін бағалай алады балалар біз циклдық қосылыстар атты бөлімді оқуды жалғастырамыз сабағымыздың тақырыбы циклді қосылыстардың номенклатурасы және изомериясы осы тақырып арқылы циклді қосылыстардың номенклатурасы мен изомериясы туралы білетін боласыздар балалар енді жаңа тақырыпты оқуға көшейік органикалық заттарды жіктеудің бірнеше түрлері бар олардың бірі көміртек қаңқасының құрылымы бойынша жіктеу көміртегі қаңқасының табиғатына байланысты барлық органикалық қосылыстарды ациклді және циклдік деп бөлуге болады ациклді қосылыстар дегеніміз ашық көміртек тізбегі бар түзу немесе тармақталған қосылыстар ациклді қосылыстар қаныққан және қанықпаған көмірсутектерге бөлінеді алкандардың көміртек атомдары бір бірімен жалғыз сигма байланыс арқылы байланысқан қанықпаған көмірсутектер көміртек атомдар арасында қос немесе үш байланыстан. бұлар алкендер, алкендер және алкадиендер циклдіқ қосылыстар бұл атомдардың тұйық түзбегі бар қосылыстар циклдық қосылыстар екі топқа бөлінеді карбоциклдіқ қосылыстар және гетероциклдық қосылыстар карбоциклді қосылыстар құрамында тек көміртек атымдарынан тұратын сақиналар болады және олар алициклді және араматты болып бөлінеді Араматты қосылыстар молекулар құрылысының негізінде ортақ 6 пи электронды бұлт құрайтын п электрондардың ерекше тұйық жүйесі бар көміртектің жазық циклдері гетероциклдіқ қосылыстар құрамында көміртек атомдарынан басқа бір немесе бірнеше элементтердің атомдары азот оттегі күкірт және тағы басқалары бар циклдер сонымен балалар айтқанымызды түйіндейік осы ақпаратты есте сақтау үшін бене жазбаны тоқтатып анықтамаларды жұмыс дәптерге жазып алыңыздар циклдік қосылыстар бұл атомдардың тұйықталған тізбегі бар қосылыстар карбоциклды қосылыстар құрамында циклде тек көміртек атымдары орналасады гетероциклді қосылыстар құрамында көміртек атымдарынан басқа бір немесе бірнеше элементтердің атымдары азот оттегі күкірт және тағы басқалары бар циклдер алдымен карбоциклді қосылыстарды қарастырамыз олар алициклді және ароматты болып бөлінеді алициклді көмірсутектер сіздер оныншы сыныпта оқыған циклопарафиндер циклоалкандардың жалпы формуласы CNH2N. мысалы циклобутан циклопентан циклогексан ароматты қосылыстар бұл арендер жалпы формуласы CNH2N-6. сіз оларды алдыңғы бөлімде толығырақ қарастырдыңыздар ароматты қосылыстарға фенолдар да жатады фенолдарды оныншы сынып химия курсында оқыдыңыздар құрметті оқушылар әрі қарай бейнематериалды көріп цикоалкандардың номенклатурасы мен изомериясын еске түсіріңіздер ең қарапайым циклоалкан циклопропан деп аталады оның үш көміртек атомнан тұратын циклы жазық және оны дұрыс үшбұрыш түрінде бейнелеуге болады циклоалкандардың кейбір басқа мысалдарына циклобутан циклопентан және циклогексан жатады алкандар секілді алкандар да гомологтық қатар түзет. олардың бірі келесінен CH2 бірлікке ерекшеленеді этил циклогексан радикалы бар циклоалканның мысалы бола алады алкандарды июпак ережелері бойынша атау үшін біз әуелі циклдегі көміртек атомдарының санын есептеуіміз керек содан соң сәйкес тармақталмаған алканның июпак бойынша атауына цикло префиксін қосамыз циклында радикалдар бар цикл алкандарды атау алкандарды мен ұқсас екі радикал циклдегі көршілес көміртек атомдарына қосылса цис транс изомерияның пайда болуы мүмкіндігі бар мысалы бір екі диметил циклопропан цис және транс изомерлер ретінде кездесе алады балалар сонымен түйіндесек халықаралық номенклатураның ережелеріне сәйкес бірінші циклоалкандарда негізгі тізбек циклді құрайтын көміртек атомдарының тізбегі болып табылады екінші атауы цикло префикс қосылған тұйық тізбектегі атомдар санына негізделеді үшінші егер сақинада орын басушылар болса сақинадағы көміртек атомдарының нөмірленуі мүмкіндігінше ең аз сандарды алатындай етіп жүргізіледі ескі номенклатураға сәйкес бұл көмірсутектер полиметилендер деп аталған сақина топтарындағы CH2 метилен тобының саны бойынша триметилен тетраметилен, пентаметилен деп аталған циклоалкандарға құрылымдық және кеңістік изомерия тән құрылымдық изомерия келесі изомерия түрлерімен байланысты көміртек қанқасы бойынша орын басушы топтардың орны бойынша алкендердің аралық изомері кеңістік изомерия цис трансизомериясы цикл жазықтығына қатысты кеңістіктегі орын басушылардың әртүрлі өзара орналасуына байланысты орын басушылар цикл жазықтығының бір жағында транс изомерлерде олар әртүрлі жағында орналасады ароматты көмірсутектердің номенклатурасы үшін тривиалды атаулар қолданылады мысалы толуол ксилол кумол бензол гомологтарының аттарын құрастыру кезінде жүйелік номенклатура бойынша негізгі өкілдің атауы бензол қолданылады және бензол сақинасындағы орын басушылар мен олардың орнын көрсетеді арендерді атаудың тағы бір әдісі қолданылады онда префикстер мен қосылыстың тривиалды атауының алдында орын басушылардың орны көрсетіледі орта сақинаның көршілес бірінші екінші көміртек атомдарындағы орынбасушылар мета сақинада бір көміртек атомы арқылы бірінші үшінші орында орналасқан орынбасушылар пара сақинаның қарама қарсы жағында бірінші төртінші орындағы орын басушылар енді балалар ароматты көмірсутектерге тән изомерия құрылымдық изомерияға тоқталайық құрылымдық изомерия бензол қатарындағы сақинадағы басушылардың өзара орналасуына байланысты бірінші орын басушылардың орны изомериясы бензолдың ди 3 және тетра орынбасушыларының орналасуына байланысты мысалы орта мета және параксилолдар екінші бүйір тізбектегі көміртек қаңқасында кемінде үш көміртек атомы бар жағдайда кездесетін көміртек қаңқасы изомериясы үшінші орын басушылардың изомериясы мысалы молекулалық формуласы C8H10-ға 4 изомер сәйкес келеді олар этил бензол және 3 ксилол орта мета пара изомерлер кеңістік изомерия бұл классқа тән емес сабағымыздың теориялық бөлімі аяқталды балалар енді тәжірибелік тапсырмаларды орындауға көшейік Бірінші тапсырма. Құрамында 1, 2, 3 орын бар. c 9H12-нің құрылымдық формуларын жазыңыз. Алдымен 1 орын басушы бар изомерлердің құрылымдық формуласын жазып көріңіз. Ол үшін Сы 6H5-сі жазамыз. Орын басушы 3H7 немесе оның қанқа изәмері болады бір орын басушы мен екі изомер. Екі орын басушы болған жағдайда C6H4-ті бөліп алсақ, орын басушылар CH3 пен C2H5 болады. Бұл жағдайда 3 изомер. Орын басушылар орнының изомериясын көріп отырмыз. 3 орын басушы болса, олар 3 метил радикалы және үш түрлі изомер түзеді келесі тапсырманы орындау үшін бене жазбаны тоқтата тұрайық qr quk респонд шұғыл жауап мобильді телефонның камерасы арқылы жылдам тану үшін ақпарат беретін екі өлшемді штрих кодты пайдаланамыз камерасы бар ұялы телефонды аласыз кодты сканерлеу үшін бағдарламаны іске қосып камераны кодқа әкелесіз ақпаратты аласыз келесі тапсырмада осы құрастырылған құрылымдық формулаларды систематикалық номенклатура бойынша атап көрейік құрылымдық формула мен осы заттардың арасы да сәйкестік орнатыңыз qr код арқылы сәйкестікті анықтап аламыз дескрипторларға сүйене отырып мақсатымызға жеткенімізді тексереміз оқылған материалды бекту үшін үй тапсырмасын орындаңыздар 4-ші параграфты оқып және 22-ші беттегі берілген жаттығулардың біреуін таңдап орындауыңызға болады балалар біз сіздермен циклдық қосылыстардың бір түрі гетероциклдіқ қосылыстардың анықтамасымен танысып кеттік экранда кіріктірілген тапсырманың сұрақтарына назар аударыңыз әрине бірден жауап бере алмайсыздар мен сіздерге көмектесіп жауаптарын көрсетейін алғашқы төрт сұрақтардың жауаптары бойынша өзімізге қызық деректер алдық иә балалар ал енді қосымша шығармашылық тапсырма ретінде кейінгі төрт сұрақтың жауаптарын өздеріңіз интернет желісінен іздестіріп көріңіздер сонымен қатар келесі сабақта өтетін осы циклдік қосылыстардың бір тобы гетероциклдік қосылыстар бойынша маңызды ақпараттар жинастырыңыздар тақырып бойынша түсініктерді кеңейту үшін қосымша ресурстарға жүгінуге болады экранда көрсетілген ресурстардан циклдық қосылыстардың номенклатурасы және изомериясы туралы мәлімет алуға мүмкіндік береді балалар осымен сабағымыз аяқталды сау болыңыздар